Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен өте жұмсақ әрі өте дәмді, ішіне қайнатылған сгущенка қосылған ромашка булочкасын жасайтын боламыз. Менімен бірге жасап көріңіздер. Ең алдымен жылы сүтімізге шекерімізді, тұзымызды, ерітілген майымызды және ашытқымызды қосып, ашытқы яғни опара жасап аламыз. Араластырып, барлығын бетін пленкамен жауып, 10 минутқа көтерілгенше қойып қоямыз. Көтерілген опарамызға жұмыртқамызды және сұйық майымызды қосып, араластырып аламыз. Оның үстіне електен өткізілген ұнымызды қосамыз. Әр ұнның тығыздығы әртүрлі болғандықтан алдымен 400 грамм ұнды салып, қамыр илеп алсаңыз болады. Қамырдың илеу процесінде консистенциясына қарай тағы да 30 немесе 50 граммдай ұн қосамыз. Бізде шамамен осындай қамыр шығады. Енді қамырымыздың бетін жауып, 1,5 сағат көтерілгенше жылы жерге қойып қоямыз. Қамырымыз көтерілді. Енді қолымызды сәл сұйық маймен майлап аламыз. Қамырымыздың шетінен осылайынан дөңгелетіп бөліп аламыз. Яғни біз осы қамырымызды теңдей осындай 7 дөңгелекке бөлеміз. Енді әр бөліп алған дөңгелек қамырымызды қолымыздың көмегімен жайып, ортасына қайнатылған сгущенкадан 1 шай қасық саламыз. Және осы видеода көрсетілгендей жан-жағын бір-біріне біріктіріп, дөңгелек форма жасап шығамыз. Барлық дөңгелек қамырымызға дәл осылай сгущенка салып шығамыз. Дөңгелек қамырларымызды осындай 24 диаметрлік формаға ромашка күйінде саламыз. Бетін жауып 20 минутқа көтерілуге қойып қоямыз. Булочкамыздың бетіне себетін ұнтақ даярлаймыз. Ол үшін бөлме температурасындағы майымызды, шекерімізді, ұнымызды қосып, қолымыздың көмегімен видеодағыдай ұнтақ жасап аламыз. 20 минуттан кейін көтерілген булочкамызға жұмыртқаның сарысына 1 шай қасық сүтімізді қосып, бетіне жағып шығамыз. Және жаңағы даярлап алған ұнтағымызды осы булочкамыздың бетіне толықтай сеуіп шығамыз. Булочкамызды 180 градус қызып тұрған пеште 30 минут пісіріп аламыз. Біздің булочкамыз қызарып, өте әдемі осындай болып пісіп шығады. Сәл суытып, формасынан шығарып алсаңыз болады. Біздің ромашка булочкамыз өте жұп-жұмсақ, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде шайға жасап көріңіздер. Бағасын беріп, пікір қалдырып, лайк баса отырыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.